Түстіктің жұрт үшін қымыз десе алдымен ойға Диханкөл оралады. Өйткені Өгемтау, Қаржантау, Қазғұрт таулары баурайында орналасқан ауылдың бал татитын ұлттық сусыны еліміздің тұрғындарынан бөлек шетелдіктерге де танылып үлгерген. Тіпті саумалын ішемін деп, еміз деп келетіндердің қатары жыл сайын көбейіп келеді. Себебі олар қысы-жазы келушілерге бал татыған қымыз ұсынады. Диханкөлдегі күнделікті тіршілігі бие сауып қымыз баптаумен басталатын шаңырақтың бірі Шаяхметтің отбасы. Олардың үйінен жыл 12 ай ұлттық сусын үзілген емес. Ата кәсіптен қол үзбей келе жатқан отбасы қақаған қыстың өзінде 30-40 литр сүт сауады, ал жазда 100 литрге дейін саумал жинайды. Бізде биелер екіге бөлінеді, үшке бөлініп туады бізде. Басы февральдың 10-15-теріне туып қалады. Одан кейін майдың аяғы июнь айына туады. Одан кейінгісі август-сентябрь айында туады. Бізде биелерді ішке бөліп қойғанбыз туатын қылып. Сонымен қымызды әйтеуір тоқтатпаймыз. Жылқылар жыл сайын қыстың аяғында төлдей бастайды. Бұл кезеңде қымыз да молайып, ауылға ұлттық сусынды ішуге аңсары ауып келетіндердің саны да артады. Себебі жаңа сауылған бие сүті тұмаудың және қатерлі ісіктің алдын алады. Сондай-ақ адам ағзасында қан айналымын жақсартады. Кәсіпкерлер осы шақты пайдаланып, келушілерге бар жағдайды жасап бағуға тырысады. Мәселен, бұл отбасы биыл 40 адамға қызмет көрсететін саумал мен сауықтыру орталығын өз қаражаттарын ашқан. Жылқының санын айтатын болсақ, бір 40 биеміз бар. Келген адамдардың бәріне бір биеден бөліп береміз. Мынау сенің биең, мынау сенің биең, мынау сенің биең деп сауып, жерге қоймай, саумалын жерге қоймай ішеді. Бие сүті осы ауылдағы 300-ден астам отбасын асырап отырған берекелі кәсіп. Маусым кезінде ауылда бір тәуліктің өзінде 3 тоннадан аса қымыз бапталады. Әр үйде кемі 4-5 бие бар. Олар Шымкентке күнделікті 40-50 литр қымыз жібереді. Өздерінің алатын тұрақты тұтынушылары да бар. Тіпті алушылар кейде таласып та қалады. Келешекте осы істі кәсіп еткендер бас қосып, ауылдың ортақ бренді болатын қымыз өндіруге күш салмақ. Қымыз өндірісін заманауи жаңағы технологияменен шығару әдісін қолға алсақ деп жатырмыз. Ол жерде арнайы жаңағы шаруалардың басын қосып, цех ашып, арнайы сертификат алып, оны өңдеп, арнайы қаптама дейді жаңағы ыдысқа құйып, гипермаркеттерге, супермаркеттерге өндіріп сату қолға алып жатырмыз. Ауылдықтар қымыз сапалы болу үшін түнде ұйқыдан тұрып күбі пісуді де ұмытпайды. Тұтынушылардың айтуынша қымызшылар күбіні ыстық сумен тазалап жуып, киік отымен ыстайды. Табиғи шөптің хош иісі сүтке сіңеді. Дәл осылай жасалған қымыз ширек ғасыр өтсе де, нарықта сұраныстан түспей келеді. Жұлдыз Шалқарбек, Медет Пірәлі, Түркістан 24.